Армысыздар, аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Праймериз мәресіне жетті. Аймақтық сында озық танылған 8 үміткер республикалық деңгейге өтті. Тәуелсіздік күніне тарту 16 қарашадан 16 желтоқсанға дейін Алматы облысында 30-10 іс атқарылады. Жаңа жедел жәрдем көліктері, жаңа мүмкіндіктер, таяуда медициналық мекемелерге берген жаңа техника ел саулығы күзетіне қызмет етіп жатыр. Отандық коронавирусқа қарсы вакцина наурыз айында дайын болады. Қазіргі уақытта клиникалық зерттеулердің екінші фазасы жүргізіліп жатыр. Екпені биологиялық қауіпсіздік проблемалары ғылыми зерттеу институтының ғалымдары дайындауда. Бүгін басшылығы ел президентіне есеп берді. Қаз COVID-19 вакцинасы әлемдегі қауіптілік деңгейі төмен екпелер қатарында. Бүгінге отандық 5 түрлі вакцина әзірленуде. Әзірге жүргізілген зерттеу жұмыстарына сәйкес екпенің кері әсері байқалмаған. Жүргізілген клиникалық зерттеулер мен тексерулерге сәйкес бүгінге дейін бірде-бір кері әсері бар оқиға анықталмады. Мәселен, қызудың көтерілуі, бас айналу, жайсыз сезіну сындылар. Бұл отандық өнімнің қауіпсіздігін дәлелдейді. Және иммунитет қалыптастыратын қабілеті өте жоғары. Дегенмен әлі де болжамды сынақтар өткізіліп жатыр. Тиісті протоколдары болады. Жоспар бойынша вакцина наурызда дайын болады. Алғашқы ретте 2 миллион дана дәрілік препарат шығарылмақ. Бұл ел қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін әзірге жеткілікті. Айта кетейік, қазір елде COVID-19 инфекциясын жұқтыру көрсеткіші 0,4%. Жалпы індет құрығына іліккендер 121 мыңнан асады. Оның 92% айығып қатарға қосылғандар. Қазір індетке қарсы тұру үшін барлық ұйымдастыру жұмыстарын қолға алып, тиісті шаралар қабылдау аса маңызды. Бұл вирустың сырттан келуіне тосқауыл қойып, оның таралуын болдырмау үшін керек. Онлайн жиын соңында облыс әкімі Амандық Аббасұлы өңірдегі ахуалды саралады. Алматы облысы індет бойынша жасыл аймақта, әйтсе де шекаралас шығыс өңір қызыл аймақта. Сондықтан жауаптылардан шектеу шараларын күшейтуді, қауіпсіздік мәселелеріне жіті бақылауды талап етті. Қажет болса, қалааралық автобус қатынастарын тоқтату туралы шешім қабылдауды қаперге салды. Жалпы жағдайға бас көз болу тиісінше облыстың бас санитар дәрігеріне жүктелді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шыңкенже, Жетісу телеарнасы. Бүгін Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалының кезектен тыс конференциясы өтті. Маңызды жиында ел тарихында алғаш рет ұйымдастырылған праймериз партияшылық іріктеудің қорытындысы шықты. Саяси доданың облыстық кезеңінде 26 кандидат өзара пікірталасқа түсіп бақ сынады. Нәтижесінде аймақтық сында сүрінбеген 8-і республикаға жолдама алды. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар шыққандарды Амандық Баталов құттықтап, алдағы жоба жоспарларын тыңдады. Праймериз партия ішіндегі сайлау тәуелсіз ел тарихындағы алғашқы саяси дода. Тамыз қараша аралығында өткен бәсекеде 1047 жетісулық бағын сынады. Бір кәсіпкер, бірі спортшы, енді бірі қоғам белсендісі. Аудан қалалық кезеңдерде ешкімге есе бермей, ішінен іріктеле келген 26-сы облыстық кезеңге келді. Төменгі палата партиялық тізіміне енуден үмітті бұл топқа. Артылған жауапкершілік жүгі салмақты екенін аймақ басшысы айтты. Амандық Баталов әрбірі түйткілді мәселелердің түйінін тарқатып, ел дамуына үлес қосуда аянып қалмау қажеттігін жеткізді. Елбасы Нұр Отан партиясының төрағасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев елімізде алғаш рет жүргізілген праймеризді ашық демократиялық тұрғыда заңды ұйымдастыру қажеттілігін атап өтті. Нұр Отан партиясының сайлау алды бағдарламасын әзірлеу барысында праймериз кезінде тұрғындар тарапынан көтерілген өзекті мәселелерді ескеріп, оның шешу жолдарын бағдарламаға енгізу тапсырды.
Мұнан соң праймериз қатысушылары ақтық сын алдындағы бәсекелеріне кірісті. 26-сы 3 топқа бөлініп, дебатқа қатысты. Берілген 3 минут үшінде сайлауалды бағдарламаларын таныстырып, оны шешу жолдарын қоса айтып өтті. Кейін өзара сұрақ жауап алмасып, ойларын ашық жеткізді. Үміт артып ойға алғандарын іске асыруға бел буған қатысушының бірі кербұлақтық Ділдәш Құрышбаева. Спортшы қыз замандастарын саламатты өмір сүруге насихаттауды қолға алыпты. Салауатты өмір салтын мемлекеттік саясаттың бір бағыты ретінде насихаттау, бұқаралық спортты дамытуға ықпал ету, дені сау ұлт сапалы өмір сүру бұл менің басты мақсатым. Осы аталып отырған бағдарламамды жүзеге асыру үшін мен өзімдегі бар мүмкіндікті пайдаланып, ел игілігі үшін аянбай еңбек етуге дайынмын. Дебаттан соң кандидаттарға дауыс беру басталды. 27-ші конференцияға келген партия мүшелері өз таңдауын жасады. Саяси науқанға бейжай қарамаған 140-ы таңдау білдіріпті. Қорытындысы бойынша жоғары ұпай жинаған 8 кандидат: Досан Кәрімов, Ержан Жасыбаев, Данияр Әлімбаев, Жанна Телпекбаева, Мақпал Мұса, Дигай Дамир, Әлия Әпсәметова, Константин Нестеровтер парламент мәжілісіне партиялық қатарға қосылу үшін республикаға жіберілді. Көңіл күйім керемет. Енді осындай праймеризден өтіп, ол енді біздің Қазақстанда ноу-хау, бірінші рет осындай форматта өтіп отырғаны. Ең бастысы ол жауапкершілік. Мен ұраным ол әділдік пен қауіпсіздік болған. Біздің қоғам қауіпсіз қоғамда өмір сүру керек. Адамдарымыз, балаларымыз. Кезектен тыс 27-ші конференцияда облыс бойынша бас партияның сайлау алды бағдарламасы бекітілді. Алдағы 5 жылда атқарылар жұмыстар барысы пысықталды. Мұнымен қоса келер апта бас қалада өтетін басты жиынға облыстан баратын делегаттар сайланды. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Тәуелсіздікке тарту Алматы облысында 16 қараша мен 16 желтоқсан аралығында 30 оң іс жоспарланып отыр. Жаңа нысандар ашылады, жаңа ғимараттар, тұрғын үйлер қолданысқа беріледі. Тұңғыш президент күніне орай салтанатты жиын және көшбасшы самғау байқауларының жеңімпаздарын марапаттау рәсімдері өтеді. Бұл туралы бүгін облыс әкімінің орынбасары Рүстем Әли бақ өкілдеріне берген баспасөз брифингінде мәлімдеді. Жаңадан ашылатын нысанның бірі Кербұлақ ауданындағы Алацем семент зауыты. Құны 47 миллиард теңге, жылына 1 миллион 200 мың тонна семент шығара алады. Қазір зауыт 95% жұмыс істеуге дайын. Іске қосылса, бірден 500 адам жұмыспен қамтылмақ. Жұмысшылардың бәрі жергілікті тұрғындардан болады. Бас мердігер Қытай компаниясы. Мұндағы жаңа құрылғылар да Қытайдан келген. Бұл халықаралық олимпиадалық стандарттарға сәйкес салынып жатқан жабық жүзу бассейні. Аумағы 27 мың шаршы метр. Хауыздың сәулеттік кейпі балық сұлбасына ұқсаған. Нысан осымен ерекшеленеді. Мұнда алдағы уақытта су спорт түрлерінен әлем чемпионаты өтетін болады. Жарыстардан тыс уақытта шаһар тұрғындары да жүзумен айналыса алады. Жабық бассейннің құрылыс жұмыстарына 11 миллиардтан астам қаржы жұмсалған. Ерекше көңіл аударатын мәселе бұл біздің жастарымыздың болашағы. Президентіміз жаңағы бұқаралық спорт даму мақсатында елбасымыздың жаңағы 100 спорт алаңы тапсырмасын берген болатын. Сол аяда бізде осы 30 күннің ішінде 7 ауданда ірі спорт сауықтырындыру орталықтары ашылады. Жұмыспен қамту аясында, жаңа бағдарламасы аясында бізге тұрақты жұмысқа 20 мыңнан астам азамат жаңа орналасты. Қазір Қарасай ауданында 90-нан аса жылыжай жұмыс істейді. Ал олардың ішіндегі ең қуаттысы Елтай ауылдық округінде ашылып отыр. Жалпы аумағы 5 гектарды алып жатқан жылыжайда жылына 3000 тоннадан астам қызанақ пен қияр жиналады. Толықтай заманауи құрылғылармен жабдықталған өндіріс орнында тамшылап суару әдісі қолданылады. Осы сынды жылыжай кешендері Іле, Ұйғыр аудандарында да бар. Кейінгі жылдары аудан көлемінде мына жылыжай салумен айналысып жатырмыз. Бүгінгі күнде 6 типтікте жылжайда жұмыс істеп келе жатыр. Жалпы көлемі 14 гектар. Бірінші өнімді жинап болды. Негізінде қияр өсіреді. Бірінші өнім 200 тонна болды. 200 тоннан негізден аудандағы базар мен Алматыға тасиды. Бұл жерде 15 адам жұмыс атқарып келе жатыр. Жұмысшыларының орташа жалақысы ай сайын алапта 80 мың мен 100 мың аралығында. Жалпы өңірде 1051 жобаны жүзеге асыруға 105 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалыпты. Биыл облыста 17 медициналық мекеме салынған.
Алдағы 30 күн ішінде мемлекеттік бағдарламалар аясында тағы 13 амбулатория пайдалануға берілмек. Басты мақсат халықтың тұрмыс жағдайын одан әрі жақсарту, дейді облыс әкімінің орынбасары. Медет Жұмабай, Қайрат Қазтұрған, Жетісу телеарнасы. Жаңа жедел жәрдем көліктері жаңа мүмкіндіктер. Таяуда медицина мекемелеріне берілген су жаңа техника халық саулығы күзетінде жүр. 2 қарашада қолданысқа берілген 89 жедел жәрдем көлігі 2 апта ішінде 4000-нан аса шақыртуға шығып үлгерді. Новейші технологии немецкі производителей. Бұл жаңа көлік неміс технологиясымен жабдықталған. Әр қайсында осы пандемия кезеңінде сұранысы артқан ИВЛ аппараттары бар. Жүректі ЭКГ-мен түсіре аламыз. Оның нәтижесі дәрігерлерге қашықтықтан бірден жолданып, бара жатқан аурухана мамандарына барлық ақпарат беріледі. Олар жоғары дайындық пен науқастық қарсы алады. Мұнан бөлек травмалық жарақат алғандардың қимылсыз жеткізілуіне де жағдай жасалған. Жалпы алғанда барлық алғашқы көмекті осында көрсете алатынымызға қуаныштымыз. Зарина Набиева Талорандағы жедел жәрдем станциясының фельдшері. 12 жыл тәжірибесі бар. Тұрғындарға алғашқы көмек көрсетіп, талай науқастың емделуіне септесті. Айтуынша, қазір жұмысы едәуір жеңілдеген. Өйткені жаңа жедел жәрдем көлігінде қажет дүниенің бәрі бар. Бірінші медициналық көмек көрсетуге ең қажетті құрылғылар орнатылған. Бұл ауруханаға жеткенше шұғыл әрі шағын оталарды өткізуге мүмкіндік береді, дейді. Сала қызметкерлері алдағы уақытта фельдшерлерді көбейтуді көздейді. Олар жаңа көлік ішіндегі техниканы қолдану үшін арнайы оқытудан өткізіледі. Мамандар осындай қарқынмен халыққа қызмет көрсету сапасын көтермек. Облыста 206 бригада бар. Оның 160-ның жұмысын ұйымдастырдық. Айдың соңына дейін олардың санын 189-ға жеткізуді көздеп отырмыз. Жыл соңына дейін 45 жедел жәрдем көлігін алу жоспарланған. Бұл өңірдегі алғашқы көмек көрсету техникасының 80% жаңарды, деген сөз. Облыстық жедел жәрдем тыңдап тұр. Қай жақтан хабарласып тұрса, адрес айтыңызшы. Талдықорған қаласы ма? Құмауырда тұрады жөні. Жасығанша да? Бұл диспетчерлік орталық. Мұнда 106 маман жұмыс істейді. 24 сағат бойы облыстағы барлық қоңырауларды қабылдайды. Науқастың шағымын тыңдап, мекен жайын анықтайды. Көмек компьютерлік бағдарламасына енгізіп, сол аумаққа жақын маңдағы жедел жәрдемді жөнелтеді. Бізде бәрі телефонда, коммуникатор деп айтамыз. Соған тікелей бригаданың фельдшерінің қолына тікелей түседі. Шақыртулар. Түсіп, сразу көреді, бірден көріп, бірден адресі бәрі жазылып тұрар. Шығып, жаңағы көмек көрсетеді. 4 категория бөлінеді ғой. Сол категорияның байланысты жетуге беру уақыты да соған саймасай келеді. Жалпы Талдықорғанда жедел жәрдем көлігі жеткілікті. 20 шақты техника халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Мұнда 180 мың тұрғыны бар. Облыс орталығын 100% қамтамасыз етіп отыр, дейді мамандар. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Коронавирус бойынша елдегі ахуал. Қазақстанда бір тәулікте 588 адамнан тәж вирус анықталды. Ал COVID-19 белгілері бар пневмонияның 48 жағдайы тіркелді. Екі адам көз жұмды. Қазіргі уақытта коронавирустық инфекциядан 9162 адам ем қабылдауда. Олардың 458-і бала. Жалпы науқастардың арасында 217 адамның ахуалы нашар. Соның ішінде 22 науқастың жағдайы аса қатты ауыр деп бағалануда. Айта кетейік, республикамызда коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 122 мыңға жуықтады. Қараша айы аяқталуға жақын. Мердігер мекемелер қар түспей бекіткен жұмыстарын аяқтауы тиіс. Жоспар бойынша жұмыспен қамту жол картасы аясында ескірген балалар ойын алаңын жаңартып, уақытында өткізуі шарт. Болмаса істері сотқа кетеді. Талдықорғанда көп қабатты 27 тұрғын үй алаңдарын жаңарту жұмыстары қызу жүріп жатыр. Жауапты Golden City серіктестігі ойын алаңдарын 90 айына дейін тегіс жабдықтап, абаттандыру жұмыстарын қоса аяқтауы керек. Мәселен, Жастар шағын ауданындағы мына балалар ойын алаңы соңғы 40 жылдан бері күрделі жөндеу көрмеген. Енді мемлекеттік бағдарлама аясында қайта қалпына келтіру жұмыстары атқарылды. Қазір жұмыстың 80% аяқталыпты. Тек кіші архитектуралық құрылғыларды қою жұмыстары қалыпты. Жұмыстың аяқталуы 30 қарашаға белгіленген. Бүгінгі күнде біз график бойынша үлгеріп келе жатырмыз.
асфальттық бетондық жұмыстар аяқталған. Жаңағы ағаш отырғызу жұмыстары аяқталған. Айта кетсек, бұл жерде футбол алаңы қарастырылған. Одан кейін жаңағы төрт балалар алаңы қарастырылған. Оның ішінде жаңағы мектепке дейінгі балаларға, мектеп кезіндегі балаларға және де спорттық түрлермен айналысатын спорттық құрылғылар қойылады. Облыс орталығында жалпы жаңаратыны 27 аула, оның 14-ті жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында қолға алынды. 13-ші жергілікті бюджет есебінен жөнделуде. Жұмысты Golden City серіктестік атқаруда. Мердігер компания жұмысты қар түспей аяқтауға ынталы. Ал Талдықорғандағы 2 жылыту қазандығында табиғи газға ауыстыру жұмыстары жүріп жатыр. Мәселен, номері 1-ші жылу қазандығы мемлекеттік бағдарлама аясында жүргізілуде. Бүгінгі күні 70%-ден асып жұмыстары аяқталды. Жалпы жобаның сомасы 637 миллион теңгені құрайды. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша 53 адам жұмысқа орналастырылды. Бүгінгі таңда жұмыстардың қалғанынан абаттандыру жұмыстары, ішіндегі ағарту, актив, жаңағындай отделочный работа дейді ғой, сондай жұмыстар қалып отыр. Және де бұл қазандығының монтаждау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол жаңағы қосымша жасалатын жұмыстар. Жалпы облыс орталығында атаулы бағдарлама бойынша 38 жоба қолға алынған. Оның 11-і тұрғын үй коммуналды шаруашылығына байланысты. Яғни жоба аясында ескірген балалар ойын алаңы жаңартылып, көп қабатты тұрғын үй аула абаттандыру, арық жүйелерін тарту сынды жұмыстар жүргізілуде. Елтана Серікбайқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Қаратал ауданында 80 жыл жөнделмеген су бөгетінің құрылысы басталды. Іске қосылатын болса, Үштөбе қаласындағы шаруа қожалықтармен 6 ауылдық округ сумен қамтамасыз етілмек. Тозық жеткен платинаны жаңғырту жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында іске асырылуда. Бұл Қаратал ауданындағы су жинау бас бөгеті. Аймаққа қарасты барлық егін алқабын сумен қамтамасыз етеді. Тіршілік нәрін жіберу қуаты секундына 800 текше метр. Биылғы жылы бұл жерден 12500 гектар суармалы егістік суарылған. 1940 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан платина әбден ескірген. Қазір оны толығымен жаңарту жұмыстары жүргізілуде. Бөгетке жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасымен 700 миллионнан астам теңге бөлініп отыр. Қазіргі кезде енді 537 миллион уже игерілді. Енді қалғаны міне 186 миллион қалып тұр. Дегенді әр жұмыстары. Бір май айында басталды, осы декабрь айында аяқтауымыз керек жұмысты. Ең бірінші жұмысында бытовой ғой, үй салынып атыр, төрт үй салынып атыр, монша салынып атыр. Сол жағында 15-20 адам жұмыс істеп атыр. Мына жерде бетонда жүрген жұмысшылар. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша Үштөбе қаласының аулаларында да жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Жергілікті тұрғындар абаттандырудан кейін өз аулаларын танымай қалғандарын айтады. Бұрын бұл жерлер шаң аспанға көтеріліп, қоқысқа толы болған екен. Қазір тұрғындар дән риза, үлкен кішіге жақсы болды дейді. Кең ойын алаңына көрші аулалардың балалары да келіп ойнайды екен. Аула бұрын жел соқса қоқыс шарлап жүретін аула болатын. Жаңбыр жауса батпақ, әбден азған тозған. Енді мінекей өздерің көріп тұрсыңдар, ауламыз өте әдемі тамаша болды. Сол үшін жергілікті билікке, әсіресе ауданымыздың әкіміне аппаратымен қосып, үлкен рахметімізді айтып, алғысымызды айтып жатырмыз. Абаттандыру жұмысына 90 миллион ақша бөлінді. Біз май айында мұны жол картасы бойынша тендермен жеңіп алдық. 5 айда өз кесте бойынша срогында бітірдік. Бәрі қазақстандық жергілікті материалдардан сапалы шықты. Тағы да 3 жерден 50 автотұраққа арналған тұрақ салып қойдық. Жалпы бұл жылы Қаратал ауданындағы құрылыс жұмысына 3 миллиард 105-те 3 миллион теңге бөлінген. Биыл 15-те 3 мың шаршы метр тұрғыны іске қосылыпты. Алдағы уақытта Үштөбе қаласында 20 жеке және 30 пәтерлі көп қабатты үй ел игілігіне берілмек. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы.
Жетсу әйелдер волейбол командасы ел біріншілігіндегі кезекті жеңісіне қол жеткізді. Жерлестеріміз бұл жолы Солтүстік Қазақстан облысының Қуаныш клубынан басым түсті. Айта кетейік, бұл күндері Талдықорғанда Қазақстан чемпионатының бірінші туры өтіп жатыр. Жетсулық волейболшы қыздар бұл кездесуге физикалық және психологиялық жағынан толық дайын болды. Жерлестеріміздің алаңға тек жеңіс үшін шыққаны допты ойынға қосқан сәттен бастап анық байқалды. Шабуылда да, қорғанста да қарсыластарына еш мүмкіндік бермеді. Осылайша бірінші сет Жетсу командасының еншісіне шешілді. Екінші партияда тіпті Алматы облысының волейболшылары қонақтарды 25-13 есебімен ойсырата отты. Осы додада кубалық Йоана Палесио Мендеса мен украиналық легионер Надежда Кодала ерекше белсенділігімен көзге түсті. Біз бұл кездесу алдында Қуаныш командасын зерттедік. Олардың мықты жағымен осал тұсын анықтап, сол бойынша тактика құрдық. Құрған жүйеміз жемісін берді. Қуаныш клубы турнирдағы біздің басты қарсыласымыздың бірі. Үшінші сетте де Жетсу командасы жақсы дайындық деңгейін көрсетті. Өрескел қателіктерге бой алдырған жоқ. Көп жағдайда торға жақын жерден соққан доптарына қарсыластары дәрменсіздік танытты. Нәтижесінде жетсулықтар бұл кездесуде айқын басымдылық танытты. Немножко второй партии. Бұл кездесу біз үшін оңай болмады. Өз мүмкіндіктерімізді толық пайдалана алмадық. Екінші сет тіптен көңілімізден шықпады. Жетсу командасы тәжірибелі волейболшылармен жасақталған. Кез келген сәтте жиналып, жеңісті жұлып кетеді. Сонымен қатар біздің құрамға екі жаңа ойыншы келген. Алаңда әлі түсінісіп ойнай алмай жатырмыз. Жетсу командасы қарашаның 18 күніне дейін Алматы, Алтай 2 және Қарағанды командалармен кездеседі. Жерлестеріміз барлығында жеңіске жетуді жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Ержан Дүйсенов, Жетсу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандық пен жүздескенше.